Армардақта ғайын, қайырлы күн жайық жұртшылығы. Сіздермен бірге тікелей эфирде танымдық сазды күн жуақ бағдарламасы. Эфир тізгіншісі Назгүл Бахман. Бейсенбінің берекелі күні сіздерді тек жағымды жаңалығымен, шуақты күндермен қуантсын, ал біз мазмұнды сұхбатымызды бастамас бұрын кезекті ән шашу айдарына берейік, құрметті көрермен, Ақжайық телеарнасы қосулы болсын. Қадырменді көрермен, қала күні мерекесі қарсаңында туған қалам
Орал әніне түсірілген бейнебаянның тұсаукесері өтті. Аталған туынды бірнеше жылдан бері шырайлы шаһарымыздың бейресми әнұраны ретінде халық алдында шырқалып жүр. Ендіше бейнебаян туралы толық мағлұмат білу үшін бүгінгі студиямызға келген Күншуақ хабарына келген құрметті меймандарымызбен сіздерді таныстыра кетейік. Мұнайдар Балмолда, ақын жазушы, Ербол Ақбасов, Ғарифолла Құрманғалиев атындағы облыстық филармония әншісі, композитор, сонымен қатар осы аталмыш бейнебаянның режиссері Наурыз Халид. Құрметті студия қонақтары, алтын уақыттарыңызды бөліп, бүгінгі Күншуақ хабарына келгендеріңізге алғыс білдіреміз. Сіздерді осы бір керемет біздің өңірімізге, біздің керемет жаңағы айтып кеткен шаһарымызға арналған төл туындыларыңызбен шын жүректен құттықтаймыз. Осы бір-екі күн бұрын ғана қалың көрерменге осы бір бейнебаян жол тартты. Ең алдымен осы бейнебаян жөнінде толық мағлұмат алу үшін сөз кезегін сіздерге берсек, иә, Мұнайдар аға, өзіңіз бастай кетсеңіз. Рахмет. Енді бұл бейнебаян шынында да бірнеше жыл болды. Айтып шырқалып, Астанаға да барып, Экспоның төрінде де шырқалды. Сүйікті біраз әншілер, орыс қыздары, балалары, қазақ балалары ауысып жатады, әнді сүйіп айтады. Енді композиторы жанындағы бауырым інім Ербол ғой. Ең алғаш бұның әуені дүниеге келді, солай ғой. Енді композиторларда бір дүние болады, білмеймін, орысша оны рыба деп атайды. Неге атайтын? Енді әзірге балық сияқты үн шығатын бар, оған сөз болғасын барып жан бітіп, әнші табылғасын қанат бітіп ұшады. Сондай дүние жазылып, әуелден қалаға арналған ән еді. Яғни музыкаға сөз жазылып, дүниеге келді. Енді бейнебаян болып шығуға жігіттер ақылдаса келіп, жанымда тұрған Наурыз оператор, режиссер ретінде өзінің қолтаңбасын салды. Сәтті шыққан дүние. Енді бұл әнде ақын ретінде мен сөзіне жауап беремін ғой. Сөзінің алғаш шумақтарында 4 жылдан тұратын, 8 жылдан тұратын бірден қазақтың, қаламыздың көне тарихын алып кетеді. Жаңа тарихымның таңбасы, атамұра жазбасы дегенде мағынасын астарына үңілсек, біздің қаламызға 1000 жылдың үстінде тарихы бар екен. Ең болмағанда күні кешегі археологиялық қазба бойынша 700 жыл екенін айтуға болады. 14-ші ғасырдан бермен қарай санағанда 7 ғасыр. Ал бізге айтып келді, 1613 жылдан бермен қарай, әлі дегенде 4 жылдың төңірегі. Бұл отарлау саясатымен байланысты, қазақшысымен байланысты, оған бармай қояйық, бірақ тарихын білу керек, біздің тарихымыз әлі де жатыр. Бұл ежелгі қазақтың жері, атамұра жері, Алла нәсіп еткен. Соны өлеңде келтірдік. Және сонда бар жаңағы сұлу жайық жағасы, шаған деркул сағасы, тамырында жүректің үш өзеннің арасы. Яғни адамның бұнда қарағанда медициналық және ғылыми хирургиялық бағытында білуге болады. Яғни біз сөзді зерттеп жазамыз да, ақындар. Жүректің үш тамыры болатын. Өзгеше тамырлары бар ғой, бірақ үш тамыр, негізгі тамыр. Сол сияқты біздің деркулымыз, шағанымыз, жайығымыздың ортасындағы бұл Орал батыстың жүрегі сияқты лүпілдеп тұр. Соны көрсеттіңіз келді әнің сөзінде. Әзірге осылай тоқтайын, жігіттер сөйлесін. Бәрекелді. Енді бір жүрегіңіздегі бір үлкен бір іңкәрлікпен туған сөздер болды ғой, иә? Тамаша. Ендіше Ербол аға, сөз кезегі сізде. Жалпы осы арнайы бейнебаянды қала күніне арнау мақсат болды ғой, иә? Иә, әрине. Енді ең бірінші қайырлы күн баршаңызға. Шаһарымыздың туған күні құтты болсын келе жатырған. Үлкен-үлкен жұмыстар, бағдарламалар, концерттер беріп жатыр осы. Осының барлығы қаланың туған күні аясында болып жатырған нәрсе. Сондай ақ мына клиптің бейнебаян түсуі де қала күніне орайластырып түсіріліп жатыр. Оған ең бірінші қалалық әкімшілікке, қалалық мәдениетке, азаматтарға, басшылыққа үлкен алғыс білдіреміз. Осы авторлар атынан біздің әнімізді жаңа бейнебаян түсіруіне үлкен ықпал жасап, жаңа қаржысын бөліп киіндірді десек те болады әнімізді. Енді жылда қала күн мерекесінде отшашумен бірге ән атылып кетеді, авторлар айтылмайтын еді. Енді биыл көңіл бөліп сол әніміздің бір шапанын кигізіп бір сыйын жасап жатыр да, ол да өнерге деген құрметтері, өнер адамына деген құрметтері деп
сезініп, алғыс білдіреміз. Ол да бір үлкен шабыт сыйлайды ғой адамға. Әрине, әрине, әрине. Енді жаңа Нодерғам айтты, әннің тарихын айтып жатыр, жалпы болмысын айтып жатыр. Расында да бір көпке сіңіп бара жатырған ән болып көрінеді бізге де. Енді автор үшін әніңнің басқа топтар, басқа әншілер айтып жүргені біз үшін қуаныш. Ол әннің әнге ұқсағаны, әншіге ұнағаны халықтың да бір құлағына сіңген деп қабылдадық. Өте жақсы. Енді бүгінгі біздің студиямызда осы аталмыш бейнебаянның операторы әрі режиссері отыр. Өзіңізге сөз кезегін берсек, енді осындай ұсыныс түскен кезде туған қалам Орал атты керемет біздің өзіміздің өңірге, шаһарымызға арналған бейнебаян түсірілу керек деген кезде бірден ойыңызға бір ерекше картиналар елестеген шығар. Қалай түсірілу керек деген бір ой бірден келді ғой. Енді ой келді дегенде біз басында әртүрлі ой келеді ғой. Алдымен барыңызға қайырлы күн. Енді ой келгенде қаланың тірлігін көрсету көретіміз келді. Қаланың жаңағы жақсы-жақсы әдемі жерлері өз алдына. Әдемі тарихи жаңағы бой көтерген ғимараттарымыз, тарихи орындарын көрсеткіміз келді. Жасыл қала. Бірақ ең басында бұл жерде біздің жасыл қаламыз үлкен басын тұрды картинкаға келгенде. Өйткені біз Батыс Қазақстан бойынша, мысалы Ақтөбе, Атырау, Ақтау қаласы болған қарағанда ол қалалардың көбін көрсеттім ғой біз іс сапармен жүрген кезде. Бірақ Оралдың ең ерекшелігі табиғатымен өте бай. Басқа қаладан келгенде Орал дегенде жап жасыл болып көз тартады. Осы туған жерге келгенде бір көңілің, жүрегің бір сағыныш басылып, елжіреп үлкен әсер де басын. Сосын табиғатпен кішкене ғалым басын басып шыққанымыз сол себептен болды жаңағы. Мысалы біздің Шахан өзендері, мысалы жайықтың жағалаулары, мысалы дронмен түсірген кезде өте керемет нәрсе. Ал енді қаланың ішінен келетін болсақ, енді қаланың ішінде жақсы жақсы ғимараттар көп қой бізде. Бірақ біз жаңағы Мадияр ағамыз айтқандай, біз көне қала болғаннан кейін көбіне ескі ғимараттар, қазіргі заманға сай биік ғимараттар көп көтерілген жоқ қой, енді өзіңіз білесіздер. Соған байланысты кішкене біз не жағынан локацияны қиындау қиындықтар болды. Иә, өйткені қала болғаннан кейін қаланың әдемі жерлерін көрсеткім келді, бірақ ескі қала екені көрініп тұр бізде. Иә, бірақ ескі қаланы біз жаңағы біз картинаға бейне клипке келгенде жаңағы әдемі көрсету үшін шама келгенше жаңағы барымызша тырыстық. Енді көп нәрсе құтқарған біздің қаламыздың табиғаты. Табиғаты, иә. Сосын әннің гармониясы десеңші, әдемілігі қайық бар ғой жүзген. Бір балық дельфин сияқты көріне ме жоғарыда қараған күшті әдемі дегені жағандағы. Ерекше көріністер бар есте қалатын, иә? Бейнебаянда. Өте үлкен өсте сондай нәрселер көп. Енді жаңа өзіңіз айтып отырсыз ғой, жаңа бейнебаян түсірдік. Мен қасымда көмекшім болды. Жаңа қоюшы оператор деп айтқан болды, Алтынбек деген бауырымыз. Осы арнада қызмет атқарады бұл жігітті, өздерің білесіздер. Ол жігіттің де еңбегі жақсы. Көзқарастары жаңа ол енді түс бояуларға жақсы кішкене сән келтіреді жаңағы картиналарға. Сондай нәрселер көп атсалысты. Ол жігіттің де еңбегін айта өту керек. Керемет. Коррекция. Цветокоррекция дейді ғой жалпы, иә. Иә. Бояу жағынан түсті. Бояу жағынан, иә. Шебер жігіт. Жақсы. Ендеше жаңа ғана айтып кеттіңіз, бұл ән жалпы бейресми біздің осы шаһардың әнұранына айналды. Осы уақытқа шейін бірнеше осы өңірге танымал, сонымен қатар өзге ұлт өкілдері де тебіреніп туған жеріне деген махаббатын осы әнмен жеткізді. Қазіргі таңда осы бір әнді белгілі бір осы республикалық деңгейдегі, тіпті біздің өңірдегі үлкен сахналарда өнер көрсетіп жүрген филармония әншілері шығып шықты, иә, бейнебаянда. Атап айтып кетсеңіз, кімдер өнер көрсетеді бұл клипте? Бұл әннің әншілері Тарас Шоғанбаев, Аслан Зейнеденов, Дана Жағыпар, Айдана Орынғалиева, Медет Оразов, Рүстем Кереев деген азаматтар, және өзім бар. Жеті адам болып орындадық. Бұл әнді жеті адам жазу себебіміз былтыр ғана кеш бердім ғой, шығармашылық кеш кезде. Жеті нотам деген, менің жеті нотам. Сонда сырттан келетін үлкен әншілердің көптігіне байланысты біздің басының әншілерін дара қоса алмаған себептен осы финальный әнге ел болып, осы жердің патриоттары болып сезініп айтамыз деп өзіміз орындаған болатынбыз. Сол себептен біз жеті адам болып орындадық. Ну, жаман болған жоқ. Керемет. Енді шындығында біздің филармония әншілерінің
ішінде де өңірге танымал әншілерде мықтылар көп қой. Бір реніш болған жоқ па? Неге мен айтпадым, неге мені қоспадым деген секілді? Жоқ, тәртіп бірі болды. Тәртіп өзім орнаттым өзім. Ол бас концерттің басын бір режиссер болады. Иә. Бір жүретін басқаратын адам болады. Солай болуға тиісті. Енді жан-жаққа тартып іс болмайды ол. Иә. Енді дауыс ерекшеліктеріне қарап та таңдалған шығар әншілер. Міндетті түрде. Иә. Міндетті түрде партиясына қарай біреуінікі низасы жақсы болады, төменгі өсіп, біреуінің серединесі орташа, біреуінің жоғары деңгейі жақсы болады. Соған қарай өзіміз қойдық гармониясын, ансамблін бәрін келтіріп. Жеті нота өзейтіп тұр. Жеті нота, жеті әнші. Керемет. Өте жақсы. Енді Қадыр Мырзалидің да бір туған жерге арналған әнде, өлеңдерінде айтып кетеді ғой. Керек емес атақта, абыройда туған жерім ұлым десе болды дейді. Бұл да енді сіздердің. Бұл енді бір осы біздің өңіріміздің, Оралымыздың тарихында бір ерекше естелік болып қалатын бейнебаян. Және бұл жерде сіздердің көксегендеріңіз жаңаған айтып кеткендей бір атақ емес, марапат емес, абырой емес, тек қана өздеріңіздің туған жерлеріңізге деген, қалаларға деген өзіңіздің тартуларыңыз, я, бір перзенттік парыз деп айтып кетуге болады ғой, яғни дараға. Махаббат қой. Махаббат. Туған жерге деген. Сосын осы ән арқылы өзгелерде өзінің сезімін білдірсеген, сағынса екен деп. Енді бейне баян болып шығу ол тіпті жақсы. 3-4 минуттың айналасында көп нәрсені қамтып көрсету мүмкін емес, қиын. Мүмкін емес. Бірақ мейлінше жаңағы сол адамдардың жарқын жүзімен, табиғаттың сұлулығымен берілген бір нәрсе. Енді қалған адам өзі толтырады ғой. 3 минуттың өзіне бүкіл нәрсені сыйғызу өте қиын. Бірақ жігіттер барын салып, жоғарыдан, төменнен, әуеден, әртүрлі қырдан түсіріп қамтыған екен. Сондықтан да ол жүректен жүрекке жетеді, орналады. Бас махаббат қой, туған жерге деген. Үлкен сезіммен дүниеге келген туынды дейсіздер ғой, иә? Мен де сол тыңдай отырып, осындай сөзді мен жазыппын ба деп өзіме бір риза болатын сәттер болады. Бұл енді Алланың беретін сыйы ғой, иә. Алланың беретін сыйы, сенің қалам ұшына береді, сен сай ғана сүйіпсің. Иә. Әлден соң сен оның мен авторымын, осының иесімін, қожасымын деп айтуға да құқың болмайды. Бұл халықтың игілігі болып кетеді. Елдің игілігіне айналады. Сол кезде халыққа ортақ туынды. Елмен бірге қуанып отырасың, иә. Әлден соң солай бұл жігіттерде отырады, қазір бейнебаян сүрді деп күтеді. Әлден соң ол елдің игілігіне айналып кеткен кезде сен сырт көрермен болып қаласың. Мына бейнебаян жарыққа шыққан екен, әлеуметтік желі таралды ғой. Иә. Мына туған қаланың деп айтып отырмыз ғой, енді елін сағынған алыс жердегі баса қалада тұрып жатқан оралдықтар бар ғой, жерлестеріміз. Көбі хабарласып сілтемесін жіберші деп жаңағы сағандық, қала өте әдемі өзгертті деген сияқты. Тебіреніп қараған шығар, иә? Көбі сүйсініп қарады, негізі жақсы көріп қарады. Молодец, жақсы, өте керемет, қуанып жатырмыз, қаламыз одан сайын көркейіп кетті, ана жер өзгерген, мына жер жақсарған екен деп сондай жақсы әсерлер. Ризашылықтарын білдіріп жатты. Иә, ризашылықтарын білдіріп көп адамды хабарласты. Бұл деген жаңа қала әкімшілігіне, облыс әкімшілігіндегі азаматтарға құзыретті орындағы одан сайын шабыт сыйлайды ғой. Қаламыз көркейе түссін деп олар да өзінің пәрмен ықпалдарын жасайды. Халық та солай көшеде жүрген жүргінші де бір жерге білдірмейінші, қоқыс тастамайыншы дегенде бір бағалау пайда болады ғой, өзінің туған өлкесіне деген бір құрмет. Иә, сонымен қатар жаңа айтып жатыр ғой Нойдараға, 3 минуттың ішіне енді шындығында біздің өлкенің бар сұлулығын, кереметін сыйғызу мүмкін емес. Десек те енді кез келген өзге өңірдің адамдары да сол бір клип арқылы біздің Оралды бағалайды, иә? Осындай жер бар екен, осы жер әдемі екен деген секілді. Енді осының өзі бір үлкен жауапкершілікті жүктейді ғой режиссер, оператор үшін. Жалпы қанша уақытқа созылды бейнебаян уақыты түсіру? Негізі уақыты деген бір 2 аптаның төңірегінде болды, бірақ біздің сол кезде табиғаттың несіне байланысты жаңбырлы кездер болды. Ауа райы. Сәтті күнді күттіңіздер. Иә, сәтті күнді. Сосын екіншіден бізде енді жаңа айтып отқан жеті әнші. Иә. Жеті әншінің жаңағы басын қосуда үлкен жұмыс болды, өйткені әрқайсысы міне 42 айы қарбаласқа толы қала күні келе жатыр. Иә, әрқайсысы өзінің демалыстарында, біреуінің іс сапарында жүреді, сосын бірін күте-күте келгенде сондай нәрселер болды. Сол бір мүмкіндікті бір қысқа уақытта түсіруге мүмкіндік болды, одан кейін басын қосу мүмкін болмады, өйткені бөліп түсіру, уақыт бөлу. Біреуінің уақыты болса, екінші уақыты болмайды. Сол жағынан қиындау болды. Оны Ербол досым жақсы біледі ол жағынан. Иә. Сондықтан да
сәтімен шықты деп ойлаймын өз басым. Енді мен маған шын қуанғаны жаңағы басқа қаладағы жерлестеріміз жақсы осындайдан қашқасын ғой, көп бейнебаяндарды байқаймыз, студияда түсіріп сайды. Сосын жаңа табиғаттың деген бәрін бөлек суретті соған әкеліп жамап беріп жатады. А мында жаңа әншілердің басын қосамыз, костюм киеміз, анда пароходқа мінеміз деген сияқты бәрін. Ұсақ түйек болып көрінгенімен өте ауыр жұмыс, иә. Жақсы. Ендіше қалың көрерменде бір қандай клип екен деп көрмегендер болса бір қызығып отырған шығар, иә, осы бір керемет туған қалам Орал атты бейнебаянды көрермен назарына ұсынсақ, құрметті көрермен, Төл арна қосулы болсын. Тарихымның таңбасы, атам ұры жазбасы, алтын дәнде ұрыс құт, бақ береке қамбасы, солу жайық жағасы, шаған дер күл сағасы. Көрермен, тікелей эфирде танымдық сазды. Күншуақ бағдарламасы, өте тамаша бейнебаян. Осы бір туған қалам Орал атты клипті қарап отырғанда бір өзіңнің туған жеріңе деген, өлкеңе деген бір
мақтаныш сезімі кеудеңді кернейді, е? Кәдімгідей бір үлкен тебіреніспен елжіреп отырып қарайды екенсің. Осы бір ғажап дүние үшін сіздерге алғыс білдіреміз. Әнің авторлары. Білдіршін балалар қандай керемет. Өзіңіз енді тағы айта кетсеңіз, осы бейне клипке қарап отырып, тағы да атсалысқан жандар бар екен, е? Немен көркем деген. Айта кеткенім жоқ, шында біздің қаламызға танымал, бірнеше жерлердің байқаулары орын алып жүрген Қарлаш Қадырбек қызы бейшіміз. Біраз шәкірттері бар. Сол кішкене білдіртіндер, сол Қарлаштың шәкірттері, білдіршіндер. Жаңа масса өріп тұрған. Сән беріп тұр. Флешмоб билеп тұрған. Бұл мен асасып өткен керемет. Тамаша. Бала жақсы ой түскен. Елдің болашағы, ертеңгі әнші, ертеңгі ғылым, ертең үлкен бір орындарды істейтін. Кішкентай білдіршіндер. Енді сонымен қатар тағы бір қызықты сәттер сұрадыңыз ғой жаңа. Оны да айта кету керек. Жаңа екі катер жүрген кезде дауыс ұлғайтқыш буфер біздің катерде болды да. Біздерді бәрі күшті. Өзіміз айтып қоятырмыз, сүріп қоятырмыз. Екінші катер біз не істейміз дейді, біз көтерсек қолдарын көтереді. Олар естілмейді. Тек қана буферім бізде тек қана бүлік кезген. Қасырын өтіп көтеміз, бізде бәрі жақсы. Оларды бізге қарап өтіп көтеді, бірақ не істейміз дейді. Енді тағы бір қызық болды, дрон туралы наурыз айтсын. Енді әрбір дүние көріп отырмыз, бейнебаян жұп-жұмыр керемет дүние шыққан, десек те оның артында қаншама маңдай тер, қиындықтар, қызықты дүниелер бар. Қызықты дүниелер, қиындықтар көп болды негізі. Бізге қиындық болды да, сияқты көреді да, бірақ қызықты нәрсе ғой енді кейін біткен. Қазір қызықты дүние көп еске алып отырсыздар. Ербол досым, жаңа клип бүдігі қашан, мен айтамын маңдай жүріп отыр деймін, бірақ айтпаймын бұл кісіге. Екі күн сөйлеспеймін, бұл жаңа жынданып жүр, жаңа неге жауап бермейді. Мен дейтін басым шаруалармен жүр деп жүрмін ғой. Менен қашып телефон алмай отыр деп. Клип қалған жоқ. Біз драма театрының алдына барып, сосын Алтынбек айтамын, мына жерде әкеметтің алдын пачагым түсіріп алшы, сосын көрсетші деп. Жақсы деп түсіріп алды да, сосын биіктен қаланы түсірейінші дейді. Айтын керек емес, биік көп көрінбейді. Жаңа болмайды, биіктен түсірейін, биіктен түсірейін деп. Бірақ та биікке шыққаннан кейін дрон сигналдан айырылып қалды. Дрон жоғалып кетті. Дрон таба алмай қалдыңыздар. Батарея сигнал дейді, батарея сөзіп отырып қалды дейді, жаңа не келіп тұр. Мә, енді мен ол Алтынбек дрон ойында жүр, мен ішінде материалды ойында жүр. Оның ішінде жаңағы флешмоб түсірген кішкентай бүлдіршіндермен. Қаншама уақытта түсірген дүниелер. Ол кісілер қайтып жинай алмаймыз біріншіден. Екіншіден катердегі түсірген материалдар бәрі дронды аспанда кетіп қалды. Сол 20 минутта тұрдық, күттік, жоқ. Сосын ең несіміз машинаға мініп алды да, енді жаңағы соңғы дрон қайтып бармайтын ба еді өзінің? Негізі қайтып келеді ғой, бірақ ана сообщение келгенде жаңағы монитордан ол жерде өнермақтың тұсына кетіп қалған дрон. Сау болыңдар, мені күтпеңдер деп. Содан кейін сигнал жоғалып қалды. Ол батареясының қуаты азайған кезде ол сол жер аварияның посадкаға қонады. Соң қонған жеріне біз сигнал соңғы жерде сол жерде сигнал жоғалды, сол жерге барып тұрық қой. Сосын сол жерде қараймыз, ешкім көрмейді, ешкім білмейді. Сосын дронның тағы жігіттерін дрон соғып, дронмен іздедік. Дронмен дрон іздедіңіздер, иә? Өйткені ғимараттың төбелерін қарап жүрмін ғой жаңа, жақындатып, үлкейтіп, жаңа фотоға түсіріп, жаңа бәрін жамылып, кешке шейін іздедік. Сосын мен уже Ерболдан ұялып жүрмін. Материалды ойымда жүрмін. Жаңа Алтынбек жаңа дронды ұстады ғой, ол дейді дронды ойымда жүр. Оның ақысы қалай болады деп ойымда жүр. Мен осыны ойлап отырмын, ай бір сабыр сабыр деп, жаңа негізі сабыр түбі сары алтын дейді ғой. Бұйырған нәрсе. Иә. Кетпейді. Бұйырған. Сосын жаңа жігіттер Ербол дейтін жақсы жігіт қой, оны түсінеді ғой, сен нетпей уайымдама. Бірақ мен жігіттің ойына құлаққан шірмейді дейді ғой, соны уайымдап болдым да. Бірақ кешкісін бір хабар келді. Не, Қазақ драма театрының алдында дрон табылды деп. Қуанып кеттіңіз. Қуанып кеттік, ну біздікі деп. Сосын группадан жазып жіберген ғой, бірақ случайный группа, бізге қатысы жоқ. Ол строительдердің группасы. Ол мына жаңағы қасымызда Алтынбектің дос жігітінің достарының бірдеңесі. Сол әңгімен шығып қалды да, сосын звондасақ, жоқ осы неге барса, охрана барса көресіздер дейді. Точно біздікі деді. Сөйтіп дрон табылды, досым. Иә, дрон табылды. Дрон табылды. Одан кейін тағы бір қызықты нәрселер, түнгі кадрлардың ішінде 5 секунд кадрды 4 сағат түрінгізуге болады. 5 секунд қадыр, 4 сағат уақыт кетті, иә? Таймлапсың өте движенің қатты ағымдағы нәрсе, сосын білінбей панорама жасап түсіру керек болды. Қозғалыста. Ол қолмен түсіру мүмкін емес, бәрін есеппен қоясың. Кәрі жең есебімен, кәрі жең өзің.
есептеп панорама жасайсың, тем таймлапс жаңа движениесін қозғайсың кадрдың. Сол кезде екі кадр сөйгенде таң атып кетеді. Сосын екінші күні қайтадан келу керек болды. Екінші күні келгенде жаңағы бір настройкасын дұрыс қоймасақ қайтадан түсіру керек болды. Сөйтіп бір аптамыз негізі түнгі сөйгенге кетіп қалды негізі. Көп уақыт алды. Көп уақыт алды. Сондай бір өзінің бір естеліктері бар дейсіз ғой. Естеліктер бар. Сол кезде жаңағы түнгі бір орында көп тұрасыз ғой, көп машиналар кетті. Біз гаишниктер емес пе? Ер өзің қатысты. Жолдың бойында енді жол қаратып қойды ғой камераны жазу үшін. Қарсы жатқан машиналар бізге қарап, өтіп бір тоқтап қайтып кетті, біз сүріп жатқан жоқсыңдар ма деп. Штраф төлемейміз ғой. Қайдан білсін? Деп сүріп жатқанбыз. Сондай қызықтар болған. Иә, енді бейнебаян түсіргенде түрлі-түрлі қызықты дүниелер өтеді ғой бастан. Тамаша. Енді қазіргі таңда үлкен маңдай тердің еңбектің жемісі осындай керемет дүние халыққа жол тартты, иә? Бәрекелді. Енді сұхбатты бір гитараңызды алып келген екенсіз, әдемі әнмен жалғасақ. Болады. Қалқаман Сарынның сөзіне жазылған өмір деген әнім бар. Қазіргі таңда біздің маңдайлы әншілеріміз Мейрамбек Беспаев пен Мақпал Жүнісова апамыздың репертуарында. Соны тартып өтейін. Қайта-қайта мұндайдағының сөзін жазылған айта беремін ба? Бір мезгіл қалқаманның сөзін айтайын. Жүрегім жылап күліп тұрма, шыдашы сынаса да өмір, шығасын қолап тұрып шыңға. Күйіктен жылайды кеп жүре, биіктен құлайды кеп жүре, өтірік жұбатамыз оны, бәріне шыдайды деп жүре. Сүйеміз сонады деп өмір, күйеміз сынады деп өмір. Келмейді қайта айналып бізге, берілген бірақ рет өмір. Келмейді қайта айналып бізге, берілген бірақ рет өмір. Жақының жатқа айналды неге, жалғандық таптайдарды неге? Жауын сұрақтардың сансыз, келеміз таппай мәңгі неге? Арманға апаратын дара, ағадал махаббатын ғана. Ақпанның салқындығы шығар, ақтаңның шапағатында да. Сүйеміз сонады деп өмір, күйеміз сынады деп өмір. Келмейді қайта айналып бізге, берілген бірақ рет өмір. Сүйеміз сонады деп өмір, күйеміз сынады деп өмір. Келмейді қайта айналып бізге, берілген бірақ рет өмір. Келмейді қайта айналып бізге, берілген бірақ рет өмір. Бәрекелді, тамаша. Мағынасы бір терең, құлаққа жағымды, жүректі тербейтін бір туынды екен. Көп-көп рахмет. Рахмет. Енді әрмен қарай шығармашылық жөнінде сұхбат құрсақ, иә? Жалпы қазіргі таңда енді сіздер бірлесе отырып көптеген дүниелерді жарық көрдіңіздер. Әндеріңіз қазіргі таңда қалың көрерменнің көңілінен шықты, жиі тыңдайтын әндердің қатарында. Жалпы композитор ақынды қалай таңдайды, осы жөнінде сұрағым келеді. Енді бір талғамға сай, өзінің бір болмысына тән, жанына жақын дейікші, таңдап алатын секілді, иә? Кез келген композиторға ақын жыр жаза алмайды. Жауап беріп көрсін. Жауап беріп көрсін ақынның алдында. Айтқыш шал деген сияқты. Енді өте жақсы сұрақ, әрі керек сұрақ. Бұлдың өзі тәжірибемен келеді адамға. Енді жаңадан шығып жүрген композитор болсаң, жаңадан өлең жазып жүрген ақын болатын болсаң,
сразу зик потом пан жазовыш, но надо. Ин тазер тазеримен, умер тазерим курситого. Энн тарихе сүз сұрап, сұрам тұрған сөзіңіз білініп тұрады, ақында меңзе көрсетіп тұрады. Бұл ән модераға келу мүмкін, или келмеу мүмкін. Бұл позитивный бір жаңашыл бірден керек, жас ақындардан, өлеңдердің өрісінен бір іздеу мүмкін басқа ақындарды. Жалпы ақын таңдап, әннің өзі ақын нақты табу керек. Ол ғұмырлы болу үшін. Дұрыс қой аға? Дұрыс. Сондықтан кейбір әнді білмей қалам келді. Адамның өмір ұстанымына қарайды ғой, ол азамат қалай, сөзбен ісі бір жерден шыға ма деп, соған сеніп тұрасың да, осындай сөзі содан күтеді, болмаса сол композитордан әуен күтесің. А енді оның жаңағыдай бір өмірге жеңіл-желпі қарап жүргенін көрсең, сен қымбат дүниеңді қызғанасың, сөзіңді қызғанып қаласың, адамды білесің. Мен Ерболды көп әніміздің шығуына негіз себеп еңбекқорлығы деп ойлаймын. Азалдығы, еңбекқорлығы. Бұл сонау қаламыздан үш шақырым жердегі жанғалада жатып алмай, Алматы астанаға шарлап жүре береді. Ән үшін береді. Бір үш минуттық ән депті, үш минуттық әнді жаңағы белгілі бір әншіге беріп, тыңдату үшін. Ол алама алмай қалғандар қаншама, мысалға көп қой, алып қойған әндер. Майдар ағаның сөзін жалай кетейінші. Расында да ол ойда жүрсекте, қырда жүрсекте біздің әніміз орындайтын әншілер де танымал болсын болмасын, ән дүниеге келген кезде сол әншінің әні болып тұрады. Соны соған жеткізуге тырысып тұрамыз. Ол мейлің танымал болса да болмаса да. Кейбір әншілер бар, ән танып жатады. Рахмет деп тұрса екен. Кейбір әншілер танымайды, басқару орындағаннан кейін маған неге бермедің деген сияқты. Біз әуесі береміз сондай адамға, орындасын. Ол енді композитордың түйсігі ғой. Енді кейде біз ойламаған күтпеген жағдай болады. Мысалға 45 жылын өткізейін деп жатыр, Астана мен Алматыда Нұрлан Өнербаев. Елдің бәрі біледі. Ол да бір жаңалық айта кетіңіз. Өмір ғажап деген әніміз. Бұл енді басында академик, профессор, ғалым, тарихшы өзімнің ұстазым, маған тікелей сабақ бермеген, мен де оқу орнын басқарды, былай ұстаз ретінде құрметтеймін, Тұяқбай Ырысбеков ағамызға арналып жазылған, парасат пайымы мол, сол кісіге арнап жазылған ән еді сөзде. Енді айтылмай жарыққа шықпай жатты да Нұрлан Өнербаев айтатын болды. Бұл тіпті жақсы ғой, керемет. Керемет. Әкелерге, азаматтарға арнаған. Әннің екінші тынысы ашылды деген осы ғой. 15-ші тамыз, неде, 42 күні концертін береді Астанада. Сол концертте тыңдайтын боламыз бұйырса. Сонымен қатар енді өздеріңіз әлі тыңдаңыздар, иә? Бізге де бір тосын болып тұр. Тосын сый, иә. Бәрекелді. Енді сонымен қатар сіз көптеген ақындардың сөзіне жазылған әндерді шырқап жүрсіз ғой. Көбіне өзіңізді лирик композитор ретінде халық жақсы таниды, жайық жұртшылығы. Тағы бір осы лирикалық сарындағы бір махаббат тақырыбындағы бір әдемі әніңізді халық назарына ұсынсаңыз. Сіздің репертуарыңызда Руслан Вахитовтың сөзіне жазылған керемет «Жарығым» атты туынды бар, иә? Ендеше, құрметті көрермен, осы бір керемет әнді қабыл алыңыздар. Гитармен сүймеді өтірейін ба? Сенсіз маған қызық емес түк өмір, сен алтыным өміріме күлекір. Жан жағыма шарық сәуле таратып, жүрегімнің сарайында жүре біл. Сенсіз маған қызық емес байлықта, арманыңда ақ сезімнен айнытпа. Қасымда сен жүрген кезде қайғы жоқ, қасымда мен жүрген кезде қаймақ бар. Сенсіз маған қызық емес бақытта, бақытымыз байланады уақытқа. Жанымда сен жүрсең болды алтыным, айналамда айналдырып жақұтқа. Жанымда сен жүрсең болды алтыным, айналамда айналдырып жақұтқа.
жүрген кезде күле біл. Аққу қосайсың арым боп жүре біл. Сені сүйген жүрегімді ауыртпай, мен сүйгенде сен де мені сүйе біл. Жер бетінде берілсе де бір өмір, сенсіз маған керек емес бұл өмір. Әйелдерсіз жер бетінің сәні жоқ, өздеріммен тәтті болып тұрмын. Сенсіз маған қызық емес бақытта, бақытымыз байланады уақытқа. Жанымда сен жүрсің болды алтыным, айналамды айналдырып жақұтқа. Жанымда сен жүрсің болды алтыным, айналамда айналдырып жақұтқа. Қызық емес бақытта, бақытымыз байланады уақытқа. Жанымда сен жүрсің болды алтыным, айналамды айналдырып жақұтқа. Жанымда сен жүрсің болды алтыным, айналамды айналдырып жақұтқа. Жанымда сен жүрсің болды алтыным, айналамды айналдырып жақытқа. Жарығым. Тамаша. Көп-көп рахмет. Бізді тамашалап отқан қалың көрерменнің барлығы жүректерін ұстап, елжіреп отқан шығар. Керемет туынды. Енді тілектерін арнаған көрермендер де бар екен, оқи кетейін. Қайырлы күн. Ақжайық телеарнасы, Күншуақ бағдарламасы, бүгінгі студияларыңызда өңірге белгілі композитор Ербол Ақбасов пен белгілі ақын жазушы Майдар Болмолда келген екен. Сіздерге тамаша осы біздің туған өлкеміз жөніндегі біздің әнұранымыз іспетті осы бір әнді біздерге тарту еткендеріңізге алғыс білдіреміз. Тамаша туындылар көп болсын, қаламыз күні құтты болсын деп осылайша тілек арнапты. Рахмет. Сәлеметсіздер ме, Күншуақ бағдарламасы өте жақсы сұхбат болды. Сіздерге көп-көп рахмет. Әнде өте тамаша екен. YouTube желісінде бар ма дейді? Иә, YouTube желісінде туған қалам Орал деп іздесеңіз. Иә, Ербол Ақбасов ағамыздың парақшасында YouTube желісінде бар. Қарасаңыз және коммент жазып, лүпіл басып қойыңыз деп қояйын, иә? Тіркеліңіз. Каналға өте тамаша. Сәлеметсіздер ме, Ақжайық телеарнасы керемет ән. Өте қуаныштымыз. Біздің туған өлкеге, туған жерге арналған клиптер аз еді. Тағы бір қоржынға бір тамаша туынды қосылған екен. Ән авторларына және операторға, режиссерге үлкен алғысымызды білдіреміз дейді. Бәрекелді тамаша. Енді құрметті қонақтар, қала күні келе жатыр. Ертең бұйырса, ел болып, осы өңір халқы болып керемет осы қала күнін атап өтпекпіз. Ендіше қысқа да нұсқа өздеріңіздің туған жерлеріңізге, туған өлкеге, шырайлы шаһарға деген тілектеріңіз болса. Мархабат. Рахмет. Әр отандасымызға Алланың ақ күніне риза болып, тәуелсіздігім үшін еңбек ете берсек деймін. Риза болып, біріміздің еңбегімізді, бір-бірімізді бағалап, бұның барлығы жақсылық қой. Енді қала күні мейраммен барша жерлесімізді құттықтаймын. Қаламыздың 700 жылдық, әрі қарай тарқатсақ 1000 жылдық тарих құтты болсын деймін. Бұны тарихшылар зерттеп жыл сайын айтамыз, бірақ нақты тоқталмаймыз. Сондықтан да құтты болсын. Қала күні құтты болсын. Қаламыз көркейе берсін, тамаша әндер, туындылар туа берсін. Сонымен қатар ертең кешкі сағат 8-де тұңғыш президент алаңында сіз концерт күтеміз. Келіңіздер. Керемет. Жақсы күндеріміз көп болсын. Ауыңбайық бәрімізде. Бәрекелді. Құрметті студия қонақтары, бағалы уақыттарыңызды бөліп бүгін Күншуақ хабарына келгендеріңізге, тамаша әуезді әндеріңізді халыққа арнағандарыңызға көп-көп рахмет. Халықтың жүрегінен орын алатын осындай ғажап туындылар көп болсын.
Құрметті көрермен, күн шуақ хабарының бүгінгі шығарылымы осымен тәмам. Жан тәніміз қуатты, әр күніміз шуақты болсын. Келесі кездескенше, аман, есен болыңыздар.